Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Менің есімім Канапина Құралай. Мен ТО Фитопифарм бальзамы Короткова компаниясының менеджері боламын. Алдыңғы видеоларымды тек қана орыс тілінде жазып жүрдім. Енді бүгіннен бастап біздің компаниямыздың әр өнімі жайлы қысқаша қазақ тілінде ақпарат берем деген шешімге келдім. Және де бүгінгі күннің тақырыбы компаниямыздың өнімі энтероапифит атты бальзамы жайлы айтып кетейін дегенмін. Энтероапифит бұл ішекке арналған бальзам. Бұл бізде осындай сұйық күйде шығарылады, яғни құрамында бал және де ішек жолдарының жұмысын жақсартуға арналған шөптер, емдік шөптер бар. Бұның көрсетілімдері панкреатит, энтероколит атты аурулармен ауыратын адамдарға көрсетілген. Сонымен қатар тағамдық уланулар, әртүрлі токсикоинфекциялар кезінде қолдануға көрсетілген. Сонымен қатар энтеровирусты инфекцияны, яғни ОРВИ, ОРЗ, тұмау дейміз ғой, сол сияқты аурулардың алдын алуға арналған бальзам. Өзіміздің отбасымызда бұл таптырмас бір осындай топ бальзамдардың бірі деп те айта аламын. Өйткені балаларымыз немесе өзіміз жаңа ғана басталып келе жатқан тұмау белгілерін байқасақ, осы бальзамды қолданып тұмау белгілерінен арылуға тырысамыз. Аптеканың, дәріхананың басқа мысалы химиялық заттарына қазір жүгінбей, тек осы табиғи өзіміздің өнімдерімізбен үйде емделіп, денсаулығымызды жақсартып жүрміз. Бұл бальзам энтеровирусты тұмаудың белгілерін жояды. Жаңағы айтқанымдай, ұйқы безінің ферментті жұмысын қалпына келтіреді, бауырдың антитоксикалық функциясын күшейтеді, асқазанның секреторлы функциясын қалпына келтіріп, ас қорытуды жақсартады. Яғни өзіңізде ішек жолы аурулары болатын болса, немесе асқазан аурулары болатын болса, бұл бізде ішек ас қорыту комплексінде осы бальзам бар, Андрей Васильевич жазған комплексте. Сонымен қатар жаңағы тұмаудың белгілері басталып келе жатқан кезде үйлеріңізде осы бальзам болса, тұмаудың белгілерінен оңай-ақ арылуға болады. Басқа да толық кеңес алам десеңіз, менің астына жазып кетем, WhatsApp нөміріме хабарласып, толық кеңес алуларыңызға болады. Кеңес беру тегін. Бағасы жөнінде және де басқа да науқандар жөнінде білгілеріңіз келсе, осы нөмерге хабарласып, толық кеңес алуларыңызға болады. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.